Елімізде халық маркасы байқауы бастау алды. Оған қатысуға 70-тен астам отандық тауар өндіруші ниет білдіріп, 24-ті тіркеуден өтіп үлгерді. Дүкен сөрелерінде жеңімпаз тауарларға халық маркасы белгісі жабыстырылады. 25 тамыздан бастап халық онлайн дауыс беру арқылы 30 аталымдағы үздіктерді анықтайды. Ұйымдастырушылар жеңімпаздарды Қазақстанның Миландағы павильонында марапаттамақ. Бұл байқау отандық кәсіпкерлердің сапалы өнім шығаруына септігін тигізеді деп күтілуде. Конкурсының жеңімпаздары халық маркасы белгісіне ие болады. Халық маркасының иесі мына таңба болып есептелінеді. Бұл таңба не береді дейтін болсақ, бұл белгі бәсекелес өнімнің арасында жеңімпаз тауарды үнемі айрықша етіп тұрады. Яғни сөрелерде бірнеше марка жататын болса, соның ішінде біреу жеңімпазда халық маркасы деген белгісі болса, басқа бәсекелес маркаларының арасында бұл халық маркасы деген белгі оны басқалардан ерекшелендіріп тұрады.